Жақсылық жасауға ниеттілердің басын қосу үшін өңірде волонтерлар мектебі құрылған еді. Бүгінде олар қоғамдық ортада әр адам өзгеге көмек қолын созу үшін білуі керек алғашқы медициналық жәрдем түрлері бойынша білімдерін жетілдіріп жүр. Бұл жолы олар төтенше жағдайдың алдын алу тақырыбында бір күн бойы дәріс тыңдады. Алдымен студенттерге күйік алу, дененің құрысуы мен суға батып кету кезінде ескерілуі тиіс қағидалар үйретілді. Маманның айтуынша, егер адам денесі күйіп қалған болса, оны міндетті түрде салқын су аққан кран астына 20 минут ұстау керек. Ал зақымдалған жерге өздігінен тиісу оған инфекция түсіруі мүмкін. Және су орнына мұз салу да қате әрекет. Ал егер суға батып кеткен жағдай болса, зардап шегушінің артынан келіп, бір қолынан жетектеу арқылы жүзуге әрекет жасау қажет. Теориялық сабақтан бөлек практикалық іс жүзінде де қазір арнайы от жағып, өрт сөндіргіш пен алғашқы өрт сөндіру құралдарын қалай қолданып үлгеріп туралы дағдыларды үйрететін боламыз. Сонымен қатар осы жерге мамандардың алып берген құтқару шеңбері және де арнайы құтқару күштері бар, солардың барлығын судағы адамдарға қалай беріп, қалай құтқару керектігін де үйрететін болады. Еріктілер кез келген төтенше жағдайлар болған кезде қосымша жұмылдырылатын күш. Ал олардың өзгелердің өміріне араша түсерде, өз өмірлеріне қауіп төндірмеу үшін сауатты болғандары абзал. Жобаның мақсаты өмір қауіпсіздігін сақтай отырып, оқыс оқиғалар кезіндегі төтенше жағдайлардың алдын алу және алғашқы көмек көрсету жағдайларын түсіндіру, оқыту және сауаттарын арттыру. Енді бұл негізінде шомылу науқаны басталғанын білесіздер өздеріңіз. Сондықтан су қауіпсіздігін сақтау және де өрт қауіпсіздігін сақтау қазіргі кезде ең актуалды тақырыптарға жатады. Сондықтан волонтерларды осыған оқыту бізге керекті және өз нәтижесін беретін жоба деп ойлаймыз. Бұл волонтерлар мектебінің екінші легі. Бүгінгі шарада 30-ға жуық волонтерлар қамтылған. Және бұл жоба жыл аяғына дейін әртүрлі тақырыптарда өз жалғасын табады деп жоспарлануда. Еске салайық, Атырау облысында 4000-ға жуық ерікті бар. Олардың 300-і азаматтық орталық базасына ресми түрде тіркелген. Сағындықтың Нұргүлі, Тілек Қабылғұмаров, жаңалық қызметі.